Келесі жұма, яғни сәуірдің 27-сі күні Астанада өтетін Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті 19-шы құрылтайына елдегі барлық этномәдени орталықтардың басшылары мен ассамблея өкілдері әзірленіп жатыр. Солардың бірі күрдтер қауымдастығының төрағасы Князь Мирзоев. Ол жиында алдағы 1 мамыр ынтымақ пен бірлік күніне арналған ұсыныс тілектерін ортаға салады. Өз жеріндегі өзге ұлттарды өзекке теппей бауырына басқан қазақ халқына алғыстан басқа айтарым жоқ, дейді Князь Мирзоев. Первый май всегда отмечается как 1 мамыр бұл бірлік пен ынтымақтастық мейрамы. Сондықтан біз жылда осы мейрамды асыға күтеміз. Бір шаңырақтың астындағы халқымыздың осындай достығы мен өзара түсіністігі одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болады деп сенемін.